Ораза кезіндегі сәресі ауызашар жайында айтып кетейінші, бір екі нүкте. Ораза тұтып жатсаңыз, қай уақытқа шейін ауыз бекітуге болады? Біреулер календарды түсінбейді екен, бірінші ораза тұтып атқандар болады, соларға да не қылып атқан, біреулерде жаңа бірнеше календар тұрады, бірінші тізбекте таң атқан уақыт, сосын күн шыққан уақыт деп тұрады да, сосын не істейміз дейді, күн шыққан уақытқа шейін тамақ жей береміз бе, таң атқан уақытқа шейін ба деп. Жоқ, ең бірінші таң атқан уақытта сіз оразаны бекітіп бітіруіңіз керек. Яғни соға шейін тамақ жейсіз. Қанша уақытқа дейін десе, негізгі қазіргі қанша программалар бар телефондарыңызда. Жұрттардың жазып атқан жаңағыдегі неше түрлі тізбектері бар. Оның барлығы бір 100% кесіп айтылған дүние емес. Ол ары бері қателік кетеді дүниеден. Онсыз болмайды. Бұндай есеп емес ол қатып қалған. Сондықтан 5-10 минут ары бері еш нәрсе қылмайды. Тамақ жеп жатқанда, ауыз бекітетін кезіңізді айтамын. Ал ауыз ашатын уақытта, кешке күн батқан уақытта, мысалы айтайық, күн сағат сізге енді шамамен айтайын, өте мысалы айтып жатырмын. Шам қаншада бітіп жатыр? Бізде енді Түркістанда 6-тан 5 минут кеткенде, Кентау қаласында, мысал айтайық, 6-дан 5 минут өткенде күн батты десе, сол 5 минут 00 болған уақытта тамақ жемеңіз. Кішкентай өткізіп алыңызшы, бір 2 минут, 3 минут. Өйткені 1-2 минут ары берісі бар. Дәл соны қатып қалмаңыз. Енді жолда болып, или сол кезде ашып қойған адамның көзін шұқымаңыз. Сен 5 минут кеткенде, немесе 4 минут кеткенде аштың, бір нәрсе деп, оның жауабын өзі береді. Ниеті. Сізбен бізден амал, Алладан қабылдау. Сондықтан кішкентай қазіргі сағаттардың бір жағы әртүрлі өрісіне қарай, сосын әртүрлі бағдарламалардың әртүрлі қисықтығына қарай уақытты қатып қалмаңыз. Туған күнге ауыз бекітейік, сүннет болады дейді. Бәрекелді, әдемі, пайғамбарымыздың ісін жасаған боласыз.